Баршаңызға қайырлы күн, қалдарыңыз қалай? Бүгін сіздермен бірге өте дәмді әрі тойымды, дәруменге бай коктейльдер жасайтын боламыз. Менің каналыма тіркеліп, лайк қойып, қоңырауды басуды ұмытпаңыз. Ең алдымен бізге керегі бананды ыдысымызға саламыз. Одан кейін 2 киви және оның үстінен айранды құйып, погружной блендермен араластырып аламыз. Бұл денсаулыққа өте пайдалы коктейль. Жасап көрсеңіздер болады. Әсіресе арықтаймын деп деген қыздар, диетада жүрген қыздарға таптырмас коктейль. Екінші коктейліміз сүтпен жасалады. Оған да банан, киви және 1 стакан сүтті құйып, погружной блендермен араластырып аламыз. Үшінші коктейліміз ол балаларымның ең сүйікті коктейлі құлпынайдан жасалады. Оған 1 банан және құлпынайды көп мөлшерде саламын. Оның үстінен 1 стакан сүтті құйып, погружной блендермен тағы да араластырып аламыз. Дәмі өте керемет болып шығады. Балаларыңызға сөзсіз ұнайды. Дәруменге бай, тойымды, әрі өте пайдалы коктейльдерді жасап көріңіздер. Менің каналыма тіркеліп, лайк қойып, қоңырауды басуды ұмытпаңыздар. Каналымда бұдан да басқа дәмді тағамдардың рецепттері бар. Ас болсын, рахмет.